Барлықтарыңызға салам. Және де мен бүгін оралдым, яғни Ютубқа мен қайта оралдым. Және де мен қаланы қайта көрсетпекпін. Иә, қаланы салмауға көп болды, кішкене быт болады. Ана полиция бөлімшесіне мән бермеңіздер. Яғни мен оларды көрсеткен, көрсетпеген болатын, тек мына жақтарын көрсеткен болатын. Міне, қазір көрсетемін. Міне, осындай үйлер салған болатын. Бүгінгі видео қысқаша болады енді. Мынандай больница салдым, ойбай, және де мындай мектеп салдым бағанағыда. Және де мен диірмен салған болатынмын, үйлер салдым түрлі-түрлі. Мен соңғы видео моншада біткен болатын. Енді мынау бесінші бөлім. Өте мен қатты қуып кеттім соңғы кездері видео түсірмей. Даже ана жақта көпір бар, көпір, байқасаңыздар, көпір. Сосын мен үй жақтардан, жаңағы қала жақтарынан нені байқадым, жаңағы жительдердің несін, жаңағы не дейтін еді, жауыз жительдер. Мынандай мен поля соқтым қаншама. Бұндай машина бар, мод кіргіздім. Айтпақшы, мен еще деген мебельдің модын кіргіздім, еще деген машинаның моды. Даже бұл машина жүреді. Міне, парковка жасап қойдым. Міне, мектеп өте, ойбай, бісміллә, мектеп өте үлкен, күшті. Және де мен мындай үйлер салдым, өте керемет. Мә, бәрі керемет, маған осы қала ұнайды. Так, ойбай, қойып қояйық орнына. Так, так, қойып қояйық. Ойбай, бісміллә, міне, қойып қояйық. Ойбай, есігін жауып қояйық, осы жерде тұра тұрсын. Ана камера, ноутбук дегендер тұр. Міне, осымен, достар, видео аяқталды. Сау болыңыздар.